қызмыда аумағында теңдесі жоқ жедел жәрдем ұшағы Қазақстанға жеткізілді. Енді дерті уақыт күттірмейтін науқастарды еліміздің және әлемнің кез келген аймағына тез жеткізуге болады. Коммерциялық жоба Қазақстанның медициналық туризм қауымдастығының мұрындық болуымен жүзеге асырылды. Лирджет 45 маркалы ұшақтың бортындағы барлық медициналық құрылғы еуропалық стандарттарға сай. Әуе кемесіндегі ауа қысымы да арнайы аппараттар арқылы реттеледі. Сондықтан тыныс мүшелері зақымданған науқастарды алыс жолға тасымалдауға мүмкіндік бар. Бұған дейін ауыр дертке шалдыққан отандастарымызды шетелге жеткізуге немесе шетелдегі науқастарды елге әкелуге бір реттік рейстер жолданатын. Бұл өз кезегінде жол шығынын 2 есе арттырады. Енді қаражатты үнемдей отырып, шұғыл көмекке зәру азаматтарға сапалы қызмет көрсетудің жолы бар. Борттағы дәрігерлер көмекті әуеде де көрсете береді. Бұған барлық мүмкіндіктер бар. Жүздеген адамның өміріне араша түсуге болады. Ұшақ тек ауыр науқастарды жеткізіп қана қоймай, донорлық ағзаларды тасымалдайды. Бұл да маңызды.